Сәлематсыздар ма, оқушылар. Бүгінгі онлайн дене шынықтыру сабағын бастаймыз. Сабағымыздың тақырыбы эстафеталық ойындар. Сабағымызды бастамас бұрын қауіпсіздік ережесін сақтағанымыз жөн. Үйде, яғни жаттығу жасайтын бөлмеде тұрмыстық артық заттардың болмауы, мысалы көрпе жастық, пульт, ұсақ ойыншықтар, тағы басқа артық заттардың болмауы керек. Оқушылар, бәріміз тік тұрамыз. Дзил, тік тұр. Оңға. Солға, кер айнал, тік тұр, дзил, тік тұр. Оқушылар, сабағымызды бастауға дайындаламыз. Жүгіру жаттығулары. Оңға бұрыл, алға бас, жеңіл жүгіріспен жүгіреміз. Басымызды көтереміз, аяқтың ұшымен жүгіреміз. Жаттығуымыз аяқталды. Келесі жаттығу оң жақ иықпен биік секіріп жүгіреміз. Қолымызды алдыға айналдырамыз. Жаттығуымыз аяқталды. Дәл осы қалыпта қолымызды артқа айналдырамыз. Жаттығуымыз аяқталды. Келесі жаттығуымыз жүгіреміз. Тіземізді көтеріп жүгіреміз. Қолымыз созамыз. Тіземізді көтереміз. Келесі жаттығуымыз қолымыз артта, өкшемізді алақанға тигізіп жүгіреміз. Тез-тез тигіземіз. Өкшемізді алақанға. Жаттығуымыз аяқталды. Осымен жүгіру жаттығуымыз аяқталды. Келесі жаттығуымыз жалпы дамыту жаттығу. Аяғымыз иық деңгейінде, қолымыз белімізде, басымызды оңға 4 рет, солға 4 рет айналдырамыз. Жаттығуды бастаймыз. 1, 2, 3, 4. Келесі жаққа. 1, 2, 3, 4. Дәл осы жаттығуды 2-3 рет қайталауға болады. Келесі жаттығуымыз қолымыз иығымыздың үстінде, алдыға 4 рет, артқа 4 рет иығымызды айналдырамыз. Жаттығуды бастаймыз. 1, 2, 3, 4, артқа 1, 2, 3, 4. Дәл осы жаттығуды 2-3 рет қайталаймыз. Жаттығуымыз аяқталды. Келесі жаттығу аяғымыз иық деңгейінде, қолымыз жоғарда, бір қолымыз жоғарда, бір қолымыз белімізде. Бір қолымыз белімізде. Оңға 2 рет, солға 2 рет жаттығуымызды бастаймыз. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3 жаттығуымыз аяқталды. Келесі жаттығуымыз. Қолымыз жоғарда, бір қолымыз төменде. Қолымызды жаттықтырамыз. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3. Жаттығымыз аяқталды. Келесі жаттығу, аяғымызды қосамыз. Қолымызды кеуде тұсына қоямыз. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3. Жаттығымыз аяқталды. Сабағымыздың негізгі бөлімі эстафеталық ойында. Сабағымыздың бірінші жаттығуы допты алып кедергілердің арасымен жүгіріп өту. Дәл осылай жаттығуды 2-3 рет қайталауға болады. Келесі екінші жаттығуымыз допты алып кедергілердің арасымен соғып өту. Осы жаттығуды 2-3 рет қайталауға болады. Сабағымыздың үшінші жаттығуы допты жерлету арқылы, домалатып арқылы кедергілердің арасымен жүріп өту. Келесі төртінші жаттығуымыз кенгуру жаттығуы. Кедергілердің арасымен секіріп өту.
Оқушылар, осымен сабағымыз аяқталды.